жаратылыштануу сабагы кызык болотун сыяктуу сабакка дайындалып келдим. Мен 10 балл алгым келет. Үй жумушун мен жаттап келдим, мен айткым келет. Балалар, бул биздин 3-чү сабагыбыз. Окулуктарыбызды ашайын. Сабақты кеңінен көңіл күймен бастайық. Жақсы тілектер айтып, көгершінді ұшырайық. Ал балалар, бұл сабағымызға балалар топқа бөлінеміз, келеміз. Өз орындарымызға, топтарымызға басып отырайық. Жақсы балалар, топқа бөлініп болдық. Бірінші топ біздің атауымыз қандай екен? Екінші топ. Үшінші топ атауымыз қандай екен? Түн. Жақсы жарайсыңдар балалар. Балалар, өткен сабақ қай тақырыпты өттік? Ғарыш қалай игерілді? Кәмеке балалар, тыңдайын сабаққа. Алсын. Бұл ғарышта 92 күн болды. Юрий Гагарин 1961 жылы ғарышқа алғаш рет адам ұшты. Ұшу сапары 108 минутқа созылды. Жарайсың. Келесі. Жасанды серік 1923 жылы 4 қазан ұшырылды. Ғарышта 92 күн болды. Тағы да әсет. Ғарышкерлер 1960 жылы 19 тамыз күні белка мен стрелка атанды. Олар ғарышта 25 сағаттан аса уақыт болады. Зымыран жерде 17 рет айналып шықты. Келесі. Юрий Гагарин 1959 жылы адам ұшырылды. Ол 8 минут аса уақыт жүрді. Жақсы жарайсың. Келесі. 1952 жылы 4 қазан күні жасанды серігі ұшырылды. Ол ғарышта 92 күн болды. Ғарышкерлер 1960 жылы 12 тамыз күні белка мен стрелка атанды. Олар ауада 25 сағаттан аса уақыт болды. Ғарыш зымыран жерде 17 рет толық айналып шықты. Тағы да. Балалар, үй жұмысына дайын. Нұрима. 1923 жылы 4 қазан күні жердің жасанды серігі ұшырылды. Ол 92 күн болды. Тағы да қосарыңыз бар ма балалар? Өткен тақырып бойынша. Жақсы балалар, бүгін мен сіздерді осындай білім классы деген күнделігі арқылы бағалау жүргізетін боламын. Бұл жерде 10 балдық жүйе барлығымыздың алдымызда тұрады және әр оқушы өзінің алған балын жазып отырады. Өткен тақырыпқа шолуға
балдарымызды ала қойыңыздар. Сабақ айтқан оқушылар 2 балл алыңыз. Бүгінгі сабағымызда балалар 10 балл жүйемен бағалаймыз. Жақсы, жарайсың. Ал балалар, біздің бүгінгі жаңа тақырыбымыз қандай екен? Күн мен түн қалай ауысады? Біздің бүгінгі сабағымыздың мақсаты қалай өзгергенін түсінесің. Жақсы балалар. Ал балалар, бізде бүгін тірек сөздер бар. Барлығымыз оқулықты ашамыз. Бүгін 22-ші сабақ күн мен түн қалай ауысады. Барлығымыз табамыз. Балалар, бұл жерде бізге берілген тірек сөздер бар екен. Бірінші тірек сөзді оқимыз. Жақсы, жарайсыздар балалар. Бізге бүгінгі күннің жадын, тақырыбымыздың атын жазылайық. Балалар, дәптерімізде жазылған болса, бүгінгі жаңа тақырып туралы белгі жазбаға назар аударамыз. Түн мен күн. Біз күннің таңда шығыстан шығып, аспанда жарқырап, одан батысқа қарай батып, ай шығып, түнмен жалғасқанын күн сайын бақылаймыз. Егер күн мен түн үнемі алмасып отырады, ал анықтап көрейік. Негізінен күн қозғалмайды. Ол біздің жер планетамыз өз-өзіне тоқтаусыз айналуда. Және біз оны сезбейміз, ол біркелкі айналуда. Сонымен бірге жер күнді 365 күнде, яғни 1 жылда айналып шығады. Ал өз-өзінен 24 сағатта, яғни дәл 1 тәулікте айналады. Күн жарығы, шам жарығы секілді жер планетамызға тек бір жағынан ғана түседі. Күннің сәулелері түсіп тұрған жағында күндізгі уақыт, ал күннің түспей тұрған жердің қарама-қарсы жағында түн болады. Ал біз білгендей жердің өз-өзімен айналуына байланысты жер күнге біресе бір жағын, біресе екінші жағына тұрады. Дәл сол себептен күн мен түн алмасып тұрады. Мысал қарастырайық, сен Еуразия материгінде тұрасың, ал сенің досың Маржан солтүстік Америкада, яғни саған қарама-қарсы жер бетінде тұрады. Қазір сен жердің күн жағына түсіп тұрған жағында тұрасың. Бұл дегеніміз, саған қазір күндізгі уақыт, сен аспанда күнді көріп, далада доп теуіп, сабағыңа барып, немесе достарыңмен ойнап жүрсің. Ал сенің досың Маржан дәл осы уақытта күнді көре алмайды. Ол жақта түн, ол ұйықта бәлкім тәтті түс көріп жатыр. Өте қызықты жай. Сенде қазір күндіз, ал сенің досыңда түн. Ал шамамен 12 сағаттан кейін жер қайта қарама-қарсы тұсқа бұрылады. Сол кезде сенің досыңда күндізгі уақыт болады, яғни ол аспанда күнді тамашалап, өзінің күндізгі шаруаларымен айналысады. Ал керісінше сенде бұл кезекте түн болып, тәтті ұйқыға батасың. Достар, сендерге күн мен түннің не себепті алмасып
суреттерди таныстыр. Әсел оқи ғой. Суреттерди дұрыс ретімен орналастырып қашан батады, таң қашан атады. Әр суреттегі күннің орналасуына назар аудар, суреттерді сипатта. Жақсы. Бірінші топқа осы тапсырма бойынша топтық жұмыс орындайсыздар. Келin, kim түсіндіреді? Келin. Бірге. Біріншісі таңның атуы. Дауысымыз бар. Біріншісі таңның атуы, екіншісі бізде тал түс, ал үшінші кеш, ал төртінші түн. Жарайсыңдар, жауап дұрыс. Барлығымызға 2 пайдан беріледі. Өздеріңіз 2 пайдан ана жерден ала қойыңыздар, оның бәрін Бізде бұл кезде таңның атуы, таңның түс, мынау кештің басылуы, мынау түн. Жарайсыңдар, дұрыс жауап. Барлығымызға 2 пайдан беріледі. Өз пайдамызды алып, ойымызға өткен. Келесі топ бізде Бірінші таң, екінші түс, үшінші кеш, төртінші түн. Жарайсыңдар. Әр топ мүшесіне 2 пайдан 1 пайдамызды аламыз. Ал келесі тапсырмаға назар аударамыз, балалар. Балалар. Кәне, бірге оқиық. Таң атпайын десе де, күн қоймайды дегенді қалай түсінесіздер? Әркім өзінің ойына айтады. Әсел. Глобус өткені айналып тұрады. Жақсы. Тағы күнде қандай болжамдар? Глобус 24 сағат айналып, күн мен түнді қоршап тұрады. Жақсы. Келесі. Құтылу. Глобус 24 сағат айналып тұрады. Глобус айналмайды. Жер айналмайды. Жақсы. Демек, таң атпайын десе де күн қоймайды деген сөздің мағынасы
сөйлемнің мағынасы уақыт не істейді? Жүреді, иә? Ол таң атпаймын десе де, жер өз өзінің сыртынан 24 сағаттың ішінде бір рет айналып шығады, және де таң атпауға болмайды. Таң атпаймын десе де, күн қоймайды деген сөз содан шыққан. Жақсы балалар, келесі бізде зерттеу әдісі арқылы зерттеу жұмысында жүргіземіз. Барлығымыз осы жерде жиналамыз. Балалар, бұл не? Глобус дегеніміз не? Жер, иә? Біз өмір сүретін не зат бұл? Ғалам. Енді балалар, глобустың үстінен Астана қаласын табамыз. Кәне, іздейміз. Астана қаласы қайда екен табайық. Тапсырды, енді тұра тұрген қозғамаймыз. Міне, Астана қаласы, иә? Астана қаласы. Кәне, бізде шамымызды жағамыз және зерттеу жүргіземіз. Енді бізде қандай болжамдар бар? Болжам, сіздерде қандай болжам бар? Неге күн мен түн ауысады деп ойлайсыздар? Жер айналып тұрады, болжам, иә? Тағы да күнде қандай болжамдар? Күн айнала ма, немесе жер айнала ма? Күн айналмай ма? Жақсы. Болжамыңыз дұрыс көрсе екен, қазір біз зерттеу жұмысы арқылы бақылаймыз. Балалар, бұл шамды біз күн деп елестетеміз. Мынау күн. Жақында ұстаймыз. Енді мынау күн осылай тұрады, иә? Енді жер өзінің сыртынан жайлап не істейді? Міне, айналады, жайлап айналады. Айналтырамыз жайлап. Айналтырамыз жайлап. Болды, тоқтаймыз. Ал, бұл бізде Астана қаласы. Енді қазір Астана қаласында дәл қазір қай күн бар, түн бар? Түн не үшін? Жер айналды және оған күн не істеп тұрған жоқ. Күн түсіп тұрған жоқ, жарық жоқ. Демек қазір Астанада қай уақыт? Түн. Жақсы, айналтырамыз тағы да. Ал, міне осылай. Болды. Ал енді қазір былай тұрғанда Астана қаласында қандай уақыт? Күн не үшін? Күн түсіп тұр, жарық түсіп тұр, иә? Ал демек жер өзінің сыртынан 24 сағаттың ішінде бір күнде бір рет не істеп шығады екен? Айналып шығады екен. Қашанда күн осылай түскен кезде қандай болады? Күн болады. Ал күн түспеген жағы, оның қарама қарсы жағы түн болады.
солай күн мен түн не істейді екен? Ауысады екен. Енді түсінікті ма? Жарайсыңдар балалар. Сіздердің болжамдарыңыз дұрыс екен. Демек, жер өз-өзінің сыртынан айнала кәне балалар, оқылым бір оқушы оқи алмайсың. Бір оқушы оқысын. Арағат оқы. Жер өз-өзімен айналатын кезде күнге біресе бір жағынан, біресе екінші жағынан бұрылып отырады. Жарық іске бөлігінде күндіз болады, қарама-қарсы жақта түн болады. Жер айналасында түн күнмен алмасады. Жақсы, жарайсыңдар балалар. Енді бізде екінші тапсырма тағы да топтық жұмыс. Топтық жұмыстарды. Кәне топпен орындаймыз. Бізде кітапта келесі тапсырма, екінші тапсырма қараймыз. Кім оқиды екінші тапсырманы шартыны? Өздерің оқы. Ақыр бойымен жері айналатындай болып көрінеді. Бұл күннен тәулік қозғалысы деп аталады. Күндізгі күннің орналасуына қарап тәулік мезгілдерін атайды. Жақсы. Балалар жаңа зерттеу жұмысына барлығымыз қатыстық қой, иә? Сол үшін сіздерге тағы да мен 2 ұпайдан беремін қатысқан оқушыларға жасына. Әркім өзінің ұпайын осы жерден істейді алады. 2 ұпайдан бере қоямыз. Оқушылар жаңа зерттеу жұмысына қатысып дұрыс болжам жасаған оқушыларға 2 ұпайдан аламыз. 2 ұпайдан аламыз. Қандай әдемі сиқырлы хат келді. Осының ішінде сіздерге хат тапсырма бар. Әр топ өзінің тапсырмасын істейді. Екінші тапсырма бойынша орындайды.
to'xtaymiz. Birinchi top, odan keyin ikkinchi top. Sen birinchi topsinglar. Unda bo'lay turamiz, ya. Qani birinchi topda kim yozadi? Qani, buna suretimizda nechta kun bor? 1, 2, 3, 4, 5 kun bor ekan. O'tira tur. Qalay endi buna o'sha suretni aytib to'xtaymiz. Qalay to'xtaymiz? Qarang, bunada qalay tur. Durust. Kelesi, ko'tir. Basın, ko'tir. Sen bundan deb kunning tushundira qo'ying. Asel. Qalay kunning qaysisi sen ustab turgan? Shug'ul. Kunning shug'ul qaysi? Bebash. Kunning shug'ul. Sen qaysi? Kaldır. Kunning batuvi qaysi? Kunning batuvi aytganmen. Yaxshi, jaraysizlar, o'tiravering. Rahmat, 2 foyda olamiz. Kela qo'yamiz, kelib. Qaytib qaydi. Keling. Qanday qilib o'rnadi? Yaxshi. Qani, batir, shig'iz, paltus deydi. Demak, kun qaysi yoqdan chiqadi ekan? Kun qaysi yoqdan chiqadi? Mana yerda ko'rsatib turibman. Kun qaysi yoqdan chiqadi? Shig'izdan aylanib kun qaysi yoqdan chiqadi ekan? Sen qaysi ko'ribsan? Kun qaysi yoqdan chiqadi ekan? Shig'izdan. Qayda batadi ekan? Batishda. Yaxshi. Kun o'zday turadi ekan. Sen ko'rganingizda. Yaxshi, adimi. Yaxshi, o'rnadim. Jaraysizlar, rahmat. Kelesi top, kela o'yinchisiz. Qani tushundira qo'y, sezim. Bu bizga tanning atuvi. Tanning atuvi, yaxshi. Ikkinchi turi. Bu bizga kun. Kaldır. Bu bizga kesh. Bu bizga tan. Yaxshi. Jaraysizlar, o'tiravering. O'rnimizdan turamiz. Daymizlar? Kuz, shosh, qo'rg'on, hovuz, olib yo'llar.
Ал балалар, онда олай болса, бүгінгі тақырыбымызға байланысты күн мен түн неліктен алмасады деген ойынды ойнаймыз. Бірінші топтан бір мүшесі келе қойсын. Барлық топ бірге жауап береміз. Жақсы, жарайсыңдар. Келесі топтан, келесі қатысушы. Оқимыз. Сұрақ қойыңыз. Жақсы, жарайсыңдар. Келесі. Жер айналмай қалса не болады? Жердің бір бөлігінде ыстық, екінші бөлігінде аяз болады. Жарайсың. Келесі. Көктем мен күзгі күн мен түннің күндері қасан. Көктем мен күзгі, күн мен түннің теңелу күндері қашан күн көмектеседі? Айтайын. Көмектеседі. 21 наурыз бен күндерге өз ойын. Келесі жауап. Дұрыс жауапқа назар аударамыз. Қашан екен оқимыз бәрін. Жер осымен айналып суына кететін уақыт 24 сағат. Жарайсың. Келесі. Глобус деген не? Глобус дегеніміз жаңағы жер шарының несі, моделі балалар кішірейтілген. Глобус деген не? Жерді екіге бөлген сызық. Оқыңдар дұрыс жауап. Келесі сұраққа. Кезек мұғалім. Айналып шығуы үшін қанша уақыт кетеді? Бір жыл. Жақсы. Жарайсыңдар балалар. Олай болса, ал балалар бізде оқулықта үшінші тапсырма. Анықта. Америка зерттеу жүргізуіне қажет болатын құралдарды жинақтады. Суреттерге қара, ол қандай шаманы өлшемек болды? Әр өлшемде қандай бірлік қолданатынын анықтады. Ал балалар олай болса, назар аударамыз. Менің қолымдағы не? Жақсы. Сағат. Бұл не затты өлшеу үшін қажет? Уақытты. Жақсы. Келесі балалар. Бұл ненің суреті балалар? Күндізде. Қандай сағат? Секунда не? Күндізбеде нені көріп тұрсыңдар? Бір жылда неше ай бар екен? 12 ай бар. Жақсы. Ал бір аптада неше күн бар екен? 7. Жақсы. Bir günde neçe saat var ekan? Жыл неден құралады? Жыл айлардан, апта нелерден құралады? Ал сағат ше?
Minuttan. Жақсы. Тәулікті қандай бөліктерге бөлуге болады? Жақсы, жарайсыңдар балалар. Ал олай болса, балалар, біз бүгін осы сабақтан нені түсіндік? Қандай сөздерді үйрендік? Келеміз. Бізде қазір қандай әдіс? Өрмекші әдісі. Келе ойын, бірінші келген оқушы өрмекші. Жақсы, күн мен күннің ауысуын үйрендім дейді. Жақсы, өрмекші өзінің жібін беріп тұрады, келесі оқушы келе ойын. Жақсы, келесі қандай сөз айтасың? Жақсы. Келесі оқушы айта ғой. Жақсы. Тағы да? Таң. Жақсы. Таң деген сөзді түсінді бүгін, не? Келе ғой. Оразбек. Айт. Күн. Жақсы. Келесі. Марабат. Жақсы. Келе. Нұран айта ғой. Bir күнде 24 сағатта жарайсың. Келін. Олай ашылып тұрайық, келдің арбадай. Келін. Айта ғой, аяны. Жақсы. Жақсы. Келін. Нұрima, қайтшы. Не үйрендің бұл? Жақсы. Тағы жаттым. Келін. Жақсы балалар. Олай болса біз бүгінгі күн мен түн қалай ауысады деген тақырыпты түсіндік па? Жақсы. Кәне балалар, көтерейік жұртты. Міне бізде өрмекшінің әдісі осылай құралды. Рахмет балалар. Сабақты керемет көңіл күймен бастайық. Жақсы тілектер айтып, көгершінді ұшырайық. Олай болса, бізде қазір кері байланыс алтын сапа әдісі арқылы жүреді. Бірінші топ келіп, бүгін біздің сабағымыз қалай деңгейде өткені туралы өздеріңіздің пікірлеріңізді білдіресіздер.
9 ұпай, Нұрсұлу 9 ұпай. Тағы да кімде 9 ұпай? Еркінай 9 ұпай. Кімде 8 ұпай? Назым, Марабат, Нұрасыл 8 ұпай. Тағы кімде 8 ұпай? Кімде 7 ұпай? Ризана 7 ұпай. Жақсы, Мақсат Нұрасыл 5 ұпай жинапты. Барлығымыз балалар бүгін сабаққа өте жақсы қатыстық. Күннен түннен қалай ауысатынын білдік. Үй жұмысы, глобус әдісі арқылы глобуста полистерді көрсетуді үйренеміз. Біліп келесіздер тапсырма, бірінші және екінші тапсырмалар. Осымен балалар бүгінгі жаратылыстану сабағымыз аяқталды. Қош сау болыңыздар. Сабақ қызықты болды, бірақ өкінішке орай мен 9 бал алып қалдым, бірақ сонда да көңіл күйім жақсы. Үй жұмысын бірінші апай менен сұрады, мен 2 алдым.